Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін біздің хабарымыздан көретіндеріңіз. Тәуелсіздіктің 25 жылдығы қарсаңында Құрбан елді мекенінде жаңа білім ордасы бой көтеріп, алғашқы оқушыларын қарсы алды. Жаңа мектептің ашылу салтанатына облыс әкімі барып қатысты. Пришахтинск елді мекенінде нөмірі 32-ші роботты техникалы мектепте бүгін оқушылар үшін есігін айқара ашты. Білім ордасындағы алғашқы қоңырау салтанатына қала әкімі қатысты. АК-159-да 17 түзеу мекемесіндегі жазғы спартакиада өз мәресіне жетті. Екі айға созылған бәсекелі додаға 5 команда қатысқан. Жаңа оқу жылында жаңа мектеп. Бүгін білім күнінде Құрма елді мекенінде жаңа оқу ордасының салтанатты ашылуы өтті. Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков ұстаздар мен оқушыларды жаңа оқу жылымен құттықтай отырып, оларға үлкен табыстар тіледі. Сондай-ақ аймақ басшысы роботты техника кабинетін жабдықтауға арналған сертификатты табыстап, балғындарға үлкен сый жасады. Жаңа мектептің сынып жағдайларын облыс басшысы өзі тексеріп шықты. Оқу орнының директоры Саят Рахымов әрбір сыныптың қалай және немен жабдықталғанын айтып берді. Білім күнінің дәстүрлі жиыны Нұрмұхамбет Әбдібековтің құттықтау сөзімен басталды. Баршаңызға мына балдарға осы мектепке баратын. Тек қана жақсы оқып, жақсы білім алыңыздар деп тілегім келеді. Кеңес айтам сондай. Өйткені білімнің арқасында сіздер осы өмірде өз жолдарыңызды тауып, үлкен азамат болып, біреу бастық болар, біреу ғылым болар, біреу осында қайтып келіп мұғалім болар. Болашақ ұрпағымызды өсіреді деп үміттенеміз. Исаханова Аружан екінші сыныптың оқушысы. Ол болашақта мұғалім болғысы келеді. Қазақ тілі мен математика пәнін сүйіп оқиды. Аружан енді жаңа мектепте білім алатынына қуанышты. Мен бірінші сыныпты жақсы бітірдім. Енді біздің ауылда жаңа мектеп ашылды. Мен өте қуаныштымын. Жақсы білім аламын. Жарық әрі жылы сыныптар оқуға қажетті барлық құралдар мен отандық тауар өндірушілердің қолынан шыққан жиһазбен жабдықталған. Риза болған тұрғындар өздерінің жылы лебіздерін де білдіріп жатты. Я рада за вас, за всех, за коллег, за детей. Я восхищена. Я горжусь нашим государством. Мектепте шеберлік сыныптары, мультимедиа және лингафон, химия, физика, биология кабинеттері де толықтай жабдықталған. Мысалы, химия кабинетінде сабаққа және зертханалық жұмысқа қажетінің барлығы да бар. Оқушылар таза су алу үшін тәжірибе жүзінде түрлі аппараттармен жұмыс істейтін болады. Оқытушылардың айтуынша, биыл оқушыларды білім саласында көптеген жаңа мүмкіндіктер күтіп тұр. Біздің жаңа үлгідегі оқытуға байланысты қазіргі талаптарды орындауға мақсатында мектебімізде екі компьютерлік класс, үш мультимедиалық класс, екі интерактив доска бар мектебімізде. Сонымен қатар бастауыш класстарда мультимедиалық кабинет пен лингафонлық кабинет бар. Лингафонлық кабинетте оқушыларға үш тілде білім алуға толық жағдай жасалған. Жаңа оқу жылында ұстаздардың да жоспарлары үлкен. Олар тірек мектеп жобасын енгізу және 75 орынға арналған шағын орталық ашуды көздеп отыр. Бұл мектептің педагогикалық ұжымында 40-тан астам адам еңбек етеді. Айта кету керек, 320 оқушыға арналған жаңа оқу ғимаратының құрылысы 2 жылға созылған болатын. Биылғы жылдан бастап мұнда 240 оқушы білім алатын болады. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Пришахтинск елді мекеніндегі нөмірі 32-ші роботты техникалы мектепте биліктің назарынан тыс қалмады. Білім күнінде Нұрлан Әубәкіров аталған оқу орнында ұйымдастырылған алғашқы қоңырау шарасына қатысып, ондағы сыныптардың жағдайымен танысты. Айта кету керек, шаһар басшысы өткен жылы дәл осы мектепте роботты техника кабинетін жабдықтауға қолдау білдірген еді. Пришахтинскідегі 32-ші мектепте бірінші сыныпта оқитын балалар орыс қазақ тіліндегі 8 сыныпқа бөлінген. 2 сынып қазақ тілінде, 6 сынып орыс тілінде оқытылады. Ұлпан Құрманбек қазақ тіліндегі бірінші сыныпқа қабылданған. Ұлпан мұнда жаңа достар тауып, бірінші күннен ақ оқу мен жазуды үйренгісі келеді. Менің жасым 6-да.
Бұл жерде оқуды үйренем, жазуды үйренем. 32-ші орта мектепте 1800 оқушы, 100-ден астам педагог қызмет атқарады. Мектеп ұжымы алғашқы қоңырауды салтанатты түрде өткізді. Онда қала әкімі қатысып құттықтап сөз сөйледі. Әкімнің айтуынша ең үлкен еңбек ұстаздардікі, себебі адамды биіктерге жетелейтін ұстаз бен білім. Білім адамға өз өмір жолын таңдауда сенімділік пен еркіндік, жеңістерге жету мен өз қабілеттерін жүзеге асыру мүмкіндігін береді. Құрметті ұстаздар, бар өмірлерін балаларға жақсы білім беруге арнап, солардың қажырлы еңбектері арқасында халықтың тұрмысы жақсарып, жас ұрпақтар үлкен жетістіктерге жетуде. Осынау шуақты күнде баршаңызға зор денсаулық, мол бақыт, бастаған істеріңізге сәттілік тілеймін. Аталмыш мектеп Шахтинскідегі ең үлкен білім ошақтарының бірі. Былтыр қала әкімдігінің қолдауымен роботты техника кабинеті жабдықталған соң, мұнда болашақ инженерлер дайындалады. Мектеп оқушылары Қарағандыдағы халықаралық RoboLand 2016 байқауында және Алматыдағы республикалық жарыстарда алдыңғы орындардан көрінген. Биыл бір жыл робототехника кружы жұмыс істеп, тек қана қалалық емес, облыстық емес, республикада да барып орын алып келді біздің балалар. Мұғалімдер 50% деуге болады. Назарбаев интеллектуалды мектебінің курстарын өткен. Оған қоса осы жазда бірінші сыныптарды жаңа бағдарламамен оқытуға дайын. 32-ші мектеп аралас тілде оқытатын білім ордасы. Мектеп оқушылары спорт жарыстары мен білім сайыстарынан да биік белестерді бағындырып келеді. Болашақта үлкен жетістіктерге жетеміз деген үміттеміз дейді ұстаздар қауымы. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тақырыпты жалғастырайық. Алғашқы қоңырау салтанаты бүгін Кеншілер қаласында да ерекше аталып өтті. Қаламыздағы нөмірі 92-ші гимназияда бұл күні өз оқушыларына есігін айқара ашты. Мектеп табалдырығын алғаш аттаған балғын шәкірттер өз өмірлеріндегі тұңғыш сабаққа қатысты. Асыл армандарын арқалап келген бүлдіршіндерге бұл күн несімен естерінде қалмақ. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Сенде өткіземін деп келдім. Алтын үйім, мектебім, армандарым көп менім. Атқарамын деп келдім. Асыл ана мектебім. Білім күні нөмір 92-ші гимназияда дәстүрлі салтанатты жиынмен басталды. Мектеп директоры Айман Мусина оқушыларды жаңа оқу жылымен құттықтады. Сәттілік тілеймін. Аспанымыз ашық болсын. Біздің мемлекетімізде, барша әлемде бейбітшілік болсын. Осындай тәрбие беріп, білім алуға мүмкіндік болсын. Және де балаларымызды болашақта бақытты болып көре берейік. Рахмет сіздерге. Жаңа жыл, жаңа оқу жылдарыңыз құтты болсын. Табыстарға жете беріңіздер. Биылғы жылы 92-ші гимназияның бірінші сыныбына 100-ге жуық оқушы қабылданды. Оларды 3 сыныпқа бөлді. Салтанатты жиыннан кейін сабаққа кірісіп кеткен бірінші сынып оқушыларының алғашқы сынып сағаттары Конституция күніне арналды. Кішкентай бейбіт өз қатарластарымен бір партаға отырып ұстаздың айтқанын мұқият тыңдады. Білім ордасының табалдырығын енді аттап отырған бүлдіршіннің тілегі мен талабы да таудай. Білім күнім құтты болсын. Мен бүгін бірінші Бұл күні әр сыныпта таныстыру сабақтары жүргізілді. Оқушылар еш қысылмастан отанға деген сүйіспеншілік тақырыбында өз ойларын ортаға салды. Тіпті олар сүйікті пәндерімен болашақтағы жоспарларымен де бөлісті. Менің атым Айзат. Мен 2-ші сыныпқа келдім. Менің мұғалімнің аты Сәния Бақыш қызы. Мен мұғалімімді жақсы көремін. Мен математика және ана тілі сабақтарын жақсы көремін. Мен өскенде тіс дәрігері боламын. Өте көп дайындалдым. Өз партама отырғым келіп тұр. Және достарымды көргеннен өте қатты қуандым. Менің атым Шакира Сүлеменова. Мен 2-ші сыныпқа барамын. Менің мұғалімнің аты Сәния Бақыт қызы. Мен өз партама отырым келеді қатты. Өзім бес аламын. Еңбекке баулу бейнелі өнері
кітаптар маған ұнайды. Менің атым Наймолуна. Мен екінші А сыныптамын. Менің мұғалім Сәния апай. Сабақ ұнай ма, Наймолуна? Иә, ұнайды. Қандай сабақтар ұнайды? Математика, сауатташу, дене шынықтыру. Болды. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір жарнамалық үзіліс, арнамызды алыстамаңыздар. Данным департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Болашақ академиясының ұжымыда оқу жылының алғашқы күнінде салтанатты шара ұйымдастырды. Оқу ордасының ұстаздары мен студенттері білім мерекесіне арналған флешмоб өткізді. Университет бүгінде жаңа лек жас толқымен толыққан. Маржан Әліппаева филология факультетінің алғашқы курс студенті. Маржан облыстық жас филолог байқауында грантты ұтып алып оқуға түскен. Халықаралық ғалымдар одағында өткен байқауға да қатысқан. Болашағым мен сенімен тілдесемін, тілдесемін өзіммен бірге өсемін деген өзімнің өмірлік ұстанымды ұстай отырып, осы болашақты бұдан да биік жерлерге көтеріп, болашақтың атын сонау биік-биіктерден шығаратыныма өзім кәміл сенімдімін. Осы болашаққа үлкен үміт арқалап келдім. Болашақ жоғарғы оқу орны биылғы жылы білімгерлерді 11 түрлі мамандық бойынша оқытады. Академияда барлық талапкерлер емтихандарын сәтті тапсырған. Оның ішінде көпшілігі педагогика бойынша білім алады. Ағымдағы жылы сынақ күрделі болғанмен жоғары деңгейде өткізілген. Ұстаздар студенттердің барлығына тиісті білім беріп, оларға қажетті көмек беруге дайын, дейді академия ректоры. Болашақ өз студенттеріне өмірден өз орындарын табуға көмек береді, алатын сапалы білім алуға үнемі өзгеріске ұшырап отыратын әлеуметтік экономикалық жағдайды болжап бағдарлай білуге қажетті білім мен дағдыны меңгеруге барлық жағдай жасайды. Өмір ағысы алға басқан сайын жаңа технология, жаңа қоғам көрініс табады. Сондықтан білім ордасы да, педагогтар да заман ағымына ілесіп отыру қажет. Осында еңбегі сіңген білікті педагогтар мемлекеттік марапаттармен марапатталды. Высшая награда Министерства образования и науки Республики Казахстан. Ертең алғашқы дәріс басталады. Ал бүгін мереке. Флешмобта жастарға қызықты тосын сый жасалды. Онда музыкалық топ заманауи әндерді айтып, өнер көрсетті. Жаңабек Нарф, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Білім алуды өнерден баста. Осындай ұранмен нөмірі 2-ші өнер мектебінің ЮНЕСКО клубы шығармашылық акция ұйымдастырды. Білім ошағының 200-ге тарта шәкірті өз шеберліктерін көрсету үшін бір жерге жиналды. Кеш барысында қала тұрғындары балалардың өнеріне тәнті болды. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Бүгінгі күні өнер мектебінде 1500-ға жуық бала тәлім алады. Мектеп 5 бағыт бойынша білім беруде. Бұл музыкалық, хореографиялық, театралды, эстрада, цирк және бейнелі өнер бағыттары. Ұстаздар мұндай акцияны алғаш өткізуде. Ұйымдастырушылар осы арқылы бүлдіршіндердің өнерге деген қызығушылықтарын арттырып, оларды шығармашылық әлеммен таныстырмақ ниетте. Главная цель этой акции. Біз балаларды өнерге баулу арқылы оларды шығармашылық жағынан дамытамыз. Тіпті ғылымға қол жеткізудің тиімді жолы осы өнер арқылы. Бұл акцияны біз ірі сауда үйлерінде ұйымдастырудамыз. Бір сахнада музыкалық, хореографиялық, цирк және театр бөлімдерінің ұстаздары мен оқушылары өнер көрсетеді. Қарақат Болатова нөмірі 2-ші өнер мектебінің оқушысы. Қарақат жастайымен бимен шұғылданып, үлкен сахнаға шығуды армандаған. Өнер мектебіне қабылданғаннан бері кішкентай биші бірнешері байқаудың жүлдегері атанып үлгерді. Бастысы, шығармашылығы арқылы өзін де, өзгелерді де өнерді бағалауға тәрбиелеуде. Бізді өте қатты жас көремін және біздің мектепте бізден көп қыздардан дайындалады. Өте
үйірмелер көп, бәрі жақсы дайындалады, мұғалімдері жақсы үйретеді. Кеш барысында өнерлі оқушылар келушілерді әртүрлі бағыттағы шығармашылық бағдарламалармен қуантты. Бұл күні қала тұрғындарының алдында халықаралық республикалық конкурстардың лауреаттары өнер көрсетті. Білім алуды өнерден баста тақырыбындағы акция қаламыздың бірнеше орнында қатар өткендігін айта кеткен жөн. Ұйымдастырушылар биылғы оқу жылында өнер мектебі жаңа шәкірттермен толығады деген ойда. Алмас Мұсабеков, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде, Қарағанды облысында жылдың соңына дейін 68 миллиард теңге көлемінде 7 өндіріс ошағы іске қосылмақ. Жаңа кәсіпорын 700-ге тарта адамды жұмыспен қамтиды. Облыстағы индустрия саласында атқарылып жатқан жұмыстар аймақтық коммуникациялық орталықта өткен брифингте мәлім болды. Қарағанды облысы көмір өндіруден әлемге аты шыққан. Бұл дәстүр әлі де жалғасып келеді. Атап айтқанда жылына 30 миллион тонна өнім өндіріледі. Басқа да өндіріс ошақтары өркендеп, елімізде алдыңғы орындардан көрінуде. Біз әрқашан кәсіпорындармен тікелей жұмыс жасап отырамыз. Туындап отырған сұрақтарды уақытымен шешуге, біздің құзыретімізге кіретін сұрақтардың барлығын уақытылы, тиісті шешіп, белгілі біздің құзыретімізге жатпайтын болса, белгілі орталық органдарда басқа да шаралар қабылданып жатыр. Бүгінде метан газын өндіруге және барлауға тиісті істер атқарылуда. 16 кеніште өңдеу өндіру жұмыстары жүргізілуде. Сонымен қатар инвестиция тартуға ақш, Қытай, Біріккен Араб Әмірліктері және Германиямен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Оған қоса облыстан құрылыс материалдары мен жеңіл өнеркәсіпте 12 компания өнімдері Экспо 2017-те көрмеге қойылмақ. Бізде пайдалы кен қазбаларының орнында кеннің құрамында концентраттың бөлігі азайса, концентраттың сол уақытта бізде қазір Қазақмыс корпорациясына жеңілдетілген тарифтер берілді сол салық бойынша пайдалы қазбаларға. Дегенмен қазақ елі шикізатты арзан бағамен шетелге шығарып, оны қаншама есе бағаға дайын өнім күйінде қайтадан сатып алып келеді. Шикізат пен мұнайға сенген елдің дағдарысы қазірдің өзінде байқалуда. Өнім өңдейтін кәсіпорындары аз, жоққа тән. Ал мамандардың пікірінше, жер асты қазба байлықтары толассыз, тоқтаусыз игеріле берсе, таусылып Қазақстан тоқырауға ұшырауы мүмкін. Болашақта ел экономикасына үлес қосатын пайдалы кәсіпорындар ашу уақыт талабы болып отыр. Жаңабек Нарыф, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жазасын өтеушілер арасында маусым айында басталған жазғы спартакиада соңғы мәреге жетті. Дәстүрлі жарыстың жабылу рәсімі АК-159-да 17 мекемесінің қабырғасында өтті. Екі айға созылған бәсекелі додаға 5 команда атсалысқан еді. Бүгін суырылып алға шыққан мықтылар спорттың 6 түрі бойынша марапатталды. Спорттық жарыста мақтылары шағын футбол мен волейболдан сынға түссе, ептілері үстел теннисі мен шахматтан, шашке мен нардадан жарысты. Владимир Вишневскийдің бабы бәрінен басымырақ түсті. Ол сайыстың барлық түрінен өз құрамасын ілгері сүйреп, ақтық сында командасымен тұғырлы орыннан көрінді. Владимир Вишневскийдің өзі де спорттың бірнеше түріне қатысып, үздік ойыншы атанды. Администрация учреждения предоставляет такую возможность. Мекеме әкімшілігіне алғысымыз мол. Олар біздің мүмкіншіліктерімізді көрсетуге үлкен көмек жасап жатыр. Сайыс соңында құнды сыйлықтар табысталды. Былтырғы жылы біз 3-ші орын алған болатынбыз. Енді міне алдыңғы орынға шығып, бас жүлде теледидар ұтып алдық. Ал ең бастысы спортпен шұғылданған адамның денсаулығы жақсы болады және түрлі ойлардан аулақ болады. Қайысте болмасын, бұл жігіттер мекеме ішіндегі барлық іс-шараларға қатысып, белсенділігімен көзге түсіп, өздерін тек жақсы қырынан ғана танытқысы келеді. Өйткені басшылықтан алған жақсы мінездеменің кейін жазаны жеңілдетуге пайдасы тиеді. Енді жазғы спартакиадамыз жыл сайын өткіземіз сотықан арасында. Енді бұл өткізу бойынша тәрбиелеу бізге. Ертең бостан шыққанда түзу жолға түсіп, өздерінің туысқандарын бәрін орнына түсіріп табатындар. Спорттық сайыс қорытындысы бойынша екінші жасақтың барлық сайыстары бойынша ұпай саны көп шығып, жүлделі орынды қанжығаларына байлады. Сонымен қатар сайыс барысында үздік өнер көрсетіп, суырылып алға шыққандар басшылық тарапынан алғыс хаттармен марапатталып, бағалы сыйлықтар табысталды.
Жазасын өтеушілерді спортқа баулу, еңбекке тарту жұмыстары түзеу мекемесінде бәсең тартқан емес. Мереке күндері ұйымдастырылатын көңілді тапқырлар клубы мен спорттық және мәдени шараларға мекеме қызметкерлерінен бөлек қала басшылығының мамандары да шақырылған. Шахтинск қаласы әкімінің орынбасары Қайыржан Тілеубергенов әуелеген әнұранмен басталған жазғы олимпиаданың жабылуының құрметті қонағы болды. Осыдан екі ай бұрын спартакиаданың ашылуына көп болғанбыз. Енді міне мәресіне жеткен сайыстың сәтті өткеніне куәміз. Сондықтан ұйымдастырушылар мен барлық қатысушыларға айтар алғысымыз шексіз. Мұндай шаралар аяқсыз қалмайды. Жылда жалғасатын болады деген сенімдемін. Сондай ақ спартакиаданың жабылуына орай олимпиаданың ақ жалауы төмен түсіріліп, алауы өшірілді. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде тек жағымды жаңалықтармен жүздескенше.